Облыс әкімі Ералы Тоғжановтың аудандарға жұмыс сапары жалғасуда. Бұл жолы өңір басшысы Бейне ауданына қарасты Тұрыш Сам ауылдарын аралады. Әлеуметтік нысандардың жұмысымен танысып, тұрғындардың өзекті мәселелерін тыңдады. Өңір басшысы Тұрыш ауылындағы әлеуметтік маңызы бар нысандармен танысты. Мұнда 50 орындық балабақша, 100 орындық мектеп бар. Сондай-ақ 1963 жылы пайдалануға берілген фельдшерлік акушерлік пункт жұмыс жасайды. 700-ден аса тұрғындары бар ауылда 8 шаруа қожалығы бар. Аймақ басшысы елді мекеннің тұрғындарымен кездесіп, бірқатар мәселелерді талқылады. Ауылда газ, электр желісі шешімін тапқанымен құдық қазуға байланысты бірнеше сұрақтар бар. Құдықтың жетіспеуіне байланысты екі шаруашылыққа бір құдық бекітілген. Бір құдық екі шаруашылықты қамти алмайтыны айтпаса да түсінікті ғой. Дұрыс. Ал енді қазір құдық қазу деген кезде құдықтың қай жерде су шығатынын мен білмеймін. Бізде шыққан шығынның 80%-ын кейін қайтып береміз. Айталық, сіздер 100 метр құдық қазсаңыз, бізде орта есеппен 5 миллион теңге шығын кетеді екен. Соның 4 миллион теңгесін кейін қайтып береміз. Сізден бар болғаны миллион теңге шығын шығады. Мен тек барлық артығын айттым. Сіздің жақта бейнеуде одан да төмен 30-40 метрден шығады деп естейм су. Иә, ол уже сізге вообще 200-300 мың айналасында теңгеге шығады. Сондықтан өте ұтымды вариант. Сондай-ақ тағы бір мәселе, ауылға теміржол өткелі қажет. Облыс әкімі теміржол өткелінің жобалық сметалық құжаттарын Қазақстан теміржолы ұлттық компаниясына наурыз айына дейін ұсынуды тапсырды. Сонымен қатар аймақ басшысы Сам мектеп балабақша кешенімен танысты. Мұнда 112 оқушы, 30 педагог бар. 60 орындық кешеннің материалдық техникалық базасы заманауи үлгіде. Облыс әкімі білім саласындағы өзгерістерді талқылай келе, үш тілде білім беру жүйесінің тиімділігіне тоқталды. Біздің ауылдың мұғалімдері бәрі осы дайындығы қалай деп ойлайсыз? Жақсы деңгейде қазір. Білім мазмұнын жаңарту курстарына барып жатыр, деңгейлі курстарға барып жатыр. 5-7, 1-2 ғой жаңартылған білім мазмұнында. Студенттерді курстан өтіп келді жаңа бағдарламаға. Қанша мұғалім өтіп келді? Содан соң облыс әкімі Ералы Тоғжанов Сам ауылының жұртшылығымен кездесті. Ауылда газ бен электр желісі жүргізілген. Тұрғындар тек Сам және Ақжігіт ауылдарының арасындағы жолдың нашарлығын айтады. Ақжігіт жаңа айтып отыр ғой, мен айтқалы Қызыл әскер Ақжігіт деп бір соған бір грейдер біз асфальт сал демейміз. Мына 25 км грейдер жолын жоспарлаңдар. Сонымен қатар Сам ауылында Отау ТВ цифрлық жүйесінің жоқтығы сөз болды. Аймақ басшысы жыл соңына дейін бұл мәселені шешуге уәде берді. Облыс әкімі Бейнеу Ақжігіт Өзбекстан Республикасы шекарасы автомобиль жолын қайта жаңғырту жұмысының барысымен де танысты. Бүгінде Ақжігіт және Көкбекті бекетінде асфальт бетон дайындайтын зауыт салынып, іске қосу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жаңаөзен кендірлі Түркменстан Республикасының шекарасына дейін 164 шақырым. Ол жобаға толығымен ақша бөлінген, орташа жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. 2020 жылы бұл жолы бойынша бүкіл жөндеу жұмыстарын аяқтап, халыққа тапсырамыз пайдалануға. Сондай-ақ биыл Құрық портына шығатын Бейнеу және Тәжен ауылын қамтитын 85 км жолдың құрылысы басталып кетті. Мұнда 50-ге жуық адам жұмыс жасайды. Құрылыс жұмыстары жыл соңына дейін аяқталады деп жоспарланған. Сонымен қатар Құрық Жетібай, Жаңаөзен кендірлі Түркменстан жолдарының құрылысы мен жөндеу жұмыстары қолға алынды. Ал Жетібай Жаңаөзен жолы да жөндеуден өтіп жатыр. Асфальттың екі зауыттарыңыз істелді ме? Дайын уже. Жоқ, қойылған, біреуі Озында тұр, біреуі Ақжігітте тұр. Ералы Тоғжанов Бейнеу ауданының активімен кездесіп, бірқатар мәселелерді талқылады. Жұмыссыздық аудандағы өзекті проблемалардың бірі. Мәселен, былтыр жұмыссыздық көрсеткіші 2,5%-ға артқан. Жұмыстанамыз, жасаймыз, бітіреміз деген ондай әңгіменің бәрін уақыт өтіп кетті. Елбасының қазір ең алғашқы қойып отырған тапсырмасы халықты жұмыспен қамтамасыз ету сұрағы. Кездесуде тозығы жеткен 55 үйдің жағдайы да талқыланды. Ералы Тоғжанов комиссия құрып, мәселені шешуді тапсырды. Дариға Көшкінбай, Фархат Шаткам, Айна Ақпарат.